Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Адалдық алаңы бағдарламасы және де оның жүргізуші мен Самира Өмірбайқызы. Бүгін біз жалпы мемлекеттік қызметтің ашықтығы туралы әңгімелесетін боламыз. Біздің студиямыздың қонағы облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің мемлекеттік қызмет басқармасының басшысы Райхан Ғазизқызы. Қош көрдік. Сәлеметсіз бе? Енді бізді қызықтыратын сұрақтарға жауап беретінсіз. Сондықтан бірінші сұрақ, бүгінгі таңда жалпы мемлекеттік қызметке іріктеудің ашықтығын қамтамасыз ету үшін қандай шаралар қабылданған? Әкімшілік мемлекеттік лауазымдарына орналасу үшін өткізілетін конкурстардың ашықтығы барлық кезеңдерде қамтамасыз етілген. Лауазымға алғаш рет немесе қайтадан орналасуға ниет еткен азаматтар бірінші кезеңде тестілеуден өтеді. Екінші кезеңде олар жеке қасиеттерін бағалаудан өтеді. Және үшінші, ол сол конкурс жариялаған мемлекеттік органда әңгімелесуден өтеді. Конкурс жеңімпазы комиссияның шешімі негізінде анықталады. Бір лауазымға үміткер кандидаттарға тең көлемде сұрақтар қойылады. Олардың тізбесі алдын ала комиссиямен бекітіледі. Жалпы бүгінгі таңда енді мемлекеттік қызметке кіру үшін этаптардың бірі ол тестілеуден өту. Сондықтан да тестілеуден өту барысында ережелердің сақталуы мен әділдігін қалай қамтамасыз етіледі? Жаңа мен айтып өттім. Конкурс өткізу кезінде, конкурс өткізудің барлық кезеңдерінде қамтамасыз етіледі деген ашықтық пен объективтілік. Бұл жерде тестілеу ол бірінші кезең. Азаматтар ең бірінші, мемлекеттік қызметке орналасам деген азаматтар ең бірінші олар тестілеуден өтеді. Тестілеу ол бірнеше бағдарламалардан тұрады, ол санаттарына қарай оны кандидат өзі таңдайды. Кандидаттарға жасалған қолайлы жағдай ол тестілеуді өту орнын, уақытын және күнін өздері таңдайды. Одан кейін тестілеу кезінде қандай да бір тестіленушілердің қосымша көмек алуына тыйым салынған. Ол үшін тестілеу залы бейне камералармен, одан кейін ұялы телефонды бәсеңдетушілермен, одан кейін кандидаттың жеке басын растайтын карт ридермен жабдықталған. Бұнымен қоса әрбір сол компьютерлік станция дейміз ғой, жұмыс станциясы кандидаттың жеке басын растайтын, жаңа айтым, карт ридермен, одан кейін барып оның кандидаттың фото суретін түсіруге және тестілеу басталған сәттен бастап оның аяқталғанына дейін түгел бейне жазу жүргізіліп тұрады. Тестілеу залына қандай да болсын техникалық немесе басқа да бөгде заттарды алып кіруге рұқсат етілмейді. Егер де кандидат бұл талаптарды бұзатын болса, ол тестілеуден өту құқығынан 6 айға айырылады. Бұл жерде тестілеу сол сәттен бастап тоқтатылады да, оған тиісті акт толтырады. Жеке қасиеттерін бағалауға өткізілетін тестілеуде дәл осындай жағдайда іске асырылады. Бұдан кейін бұл тестілеу сертификат азаматтың қолына беріледі өткені туралы, егер өтпеген жағдайда оның қолына өтпегені туралы анықтама беріледі. Қайталап тестілеуден ол кейін 15 күнтізбелік күннен қайталап тапсыруына болады. Ал олардың мысалы конкурстық комиссияға әкелетін сертификаттарының растығын білу үшін, мысалы оларды қолдан жасап шығарғаныға жол бермеу үшін, ол барлық осы тестілеуден өткен азаматтардың тізімі, олардың нәтижесі е-қызмет жүйесіне жүктелген. Ол автоматты түрде жүктеледі, сондықтан оны басқа бұрудың дайындап шығаруы, не болмаса басқа адамның кіруі, оған ол жағы қамтамасыз етілген, ол мүмкін емес. Ол тексеріледі қадыр қызметімен, ол ережемен қарастырылған. Рахмет, Райхан Ғазизқызы. Жалпы біздің білуімізше, және өзімізде қатысып жүргенбіз, конкурстық комиссияның отырысына бақылаушылар мен сарапшылар да
қастырлады. Оның ішінде қоғам белсенділері, бақ өкілдері де қатысып жүр. Сондықтан да жалпы бақылаушылар мен сарапшылар институттары туралы толығырақ айтып кетсеңіз. Иә, қазір айта кететін бір жағдай, жаңалық деп айтсам болады, біздің көрермендерге құрметті. Заңға енгізілген өзгерістерге байланысты, қазір байқаушы ретінде Қазақстан Республикасының 18 жасқа толған әрбір кез келген азаматты қатыса алады. Егер бұған дейінгі заңда тек қана белгілі бір тұлғалардың тізбесі болатын, оған мысалы мәслихат депутаттары әрбір деңгейдегі, одан кейін қоғам белсенділері, журналистер, мемлекеттік органның өкілдері қатысуы мүмкін еді. Ал қазіргі уақытта бұл олардың шекарасы кеңейтілген, басқа сөзбен айтқанда. Бұдан басқа тағы да бір қолайлы жағдай азаматтар үшін жасалған, егер де мысалы, құрметті мысалы тыңдаушылар, егер де сіздердің мысалы таныстарыңыз өздеріңіздің, е, мысалы, конкурсқа қатысатын болса, қандай да бір мемлекеттік органда конкурс өтетін сіз хабарландырудан көресіз, оған байқаушы ретінде 18 жасқа толған азаматтар, кез келген азамат қатыса алады. Ол үшін әңгімелесу басталмай тұрып 2 сағат бұрын кадр қызметіне хабарласса жеткілікті. Әрине оның жеке куәлігі болуы тиісті, себебі ол Қазақстан Республика азаматы екен, 18 жасқа толғанын ол растауы керек. Және бұл жерде оған хабарласатын телефон, не болмаса электрондық пошта, осы мемлекеттік органның хабарландыруында түгел жазылған болады. Бұл да бір қойылатын талап мемлекеттік органға, сондықтан оны әрбір азамат біле жүргені дұрыс. Бұл да ашықтық. Жаңа тағы да екінші мәселе, ол сарапшылар. Сарапшылар шақырылуы мүмкін. Біздің мемлекеттік органдарда конкурс өткізу кезінде бұл қазір белсенді қолданылады бұл тәсіл. Сарапшы ретінде осы сол лауазымның функционалдық бағыттарына сәйкес салада көп жылғы еңбегі бар, не болмаса ғылыми бір еңбектері бар азаматтар қатыса алады, сондай ақ басқа мемлекеттік органның мемлекеттік қызметшілері қатыса алады. Ал сол конкурс өткізіп жатқан мемлекеттік органның қызметшілері оған сарапшы ретінде қатысуы мүмкін емес. Рахмет, Райхан Ғазизқызы. Және де соңғы сұрақ болсын. Мемлекеттік қызметтегі мансаптық ілгерілеу қалай іске асырылады, және де бұл бағыттағы қадрлық шешімдер қаншалықты әділ және ашық деп айта аласыз? Біз осы соңғы жылдары, осы мысалы 2015 жылдан бастап, жаңа заң қабылданған болатын, одан кейін ол заңға өзгерістер енгізілді. Бізде қазір жұмыс істеп тұр мансаптық модель, мемлекеттік қызметтің мансаптық моделі. Бұл конкурстардың өзі, өткізілетін конкурстардың өзі екі түрге бөлінеді. Ол жалпы конкурс және ішкі конкурс. Мемлекеттік органда төменге емес лауазым, мысалы, төменге емес лауазым, бос лауазым пайда болған уақытта мемлекеттік орган ең бірінші өз мемлекеттік қызметшілер арасында ішкі конкурс өткізеді. Ішкі конкурс бойынша осы 2021 жылдың қорытындысы қазір бізде бар. Ол сол ішкі конкурстарға қатысқан үміткерлердің ішінде 67% жоғары тұрған лауазымға тағайындалған. Бұл жалпы жақсы көрсеткіш. Сонымен қатар, қазір жаңа заңға енгізілген өзгерістерге байланысты мемлекеттік органның ішінде құрылымдық бөлімшелер арасында, не болмаса құрылымдық бөлімшенің ішінде жоғары тұрған лауазымға ауыстыру тәртібі бойынша тағайындау рұқсат етіледі. Бұл жерде маман өз лауазымында, сол басшы лауазымынан кейінгі лауазымда 2 жыл жұмыс өтілі болса, ол біліктілік талаптары бойынша сол лауазымға лайық деп есептелінеді. Рахмет, Райхан Ғазизқызы. Өкінішке орай
біздің эфиріміздің уақыты шектеулі, сондықтан да біздің сұрақтарымызға толықтай жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз, және де алдағы уақытта жұмысыңызға тек қана табыс пен береке тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, және де естеріңізге сала кетейін, егер де қандай бір сыбайлас жемқорлық фактілерге тап болсаңыздар, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 14-24 колл орталығына хабарласуыңызды сұраймыз. Аман саулықта жүздескенше.